Ақтөбе облысындағы бір ауылдың тұрғындары белгісіз газдан уланып жатыр. Кеңқияқ елді мекенінде түні бойы жедел жәрдем шақырып тынысы тарылғандар көбейген. 8 адам амбулаториялық ем алыпты. 4 адам бірден амбулаторлық бақылауға жіберілген болатын үйлеріне. 4 адам бізде динамикалық бақылауға Кеңқияқ ауруханасына жатқызылған болатын. Бүгінгі таңда жағдайлары тұрақты. Темір ауданына қарасты 5 ауылда кеше газ құбырларына жөндеу жүргізілген. Көгілдір отынға иіс беретін одаран химиялық қоспасын жіберіп жүйені тексерген. Бұдан соң Кеңқияқтың тұрғындарының бастары айналып өткір иістен жаппай құса бастаған. Жағдайы ауырлағандарға жедел жәрдем шақырып әбігерге түседі. Бұл маңда қара алтын мен газ шығаратын өндіріс орындары көп. Бірақ өңірдегі экологиялық департамент өкілдері олардың ешбірінде апат болмады депті. Бар гәп ауыл ішіне тартылған газ құбырында дейді. Ал оны тексеру үшін арнайы комиссия құрылған. Бұл тұрмыстық үйге әкелген табиғи газдың. Соның иісінен халықтың, адамдардың иістеуі себеп болып жатыр. Бұл яғни бір өнеркәсіппен, сол маңындағы ауыл маңындағы өнеркәсіппен қандай да бір орын алған оқиға емес.